Қалада мемлекеттік бағдарламалар аясында салынып жатқан тұрғын үй құрылысына әлеуметтік нысандарға қызығушылық танытқан халық қалаулылары Есет Батыр тұрғын алабындағы 3-ші шағын ауданда салынып жатқан 1747 пәтерлі көп қабатты үйлердің құрылыс нысандарын аралады. Аталған тұрғын үйлердің құрылысы өткен жылы тамыз айында басталған. Бас мердігер Ақтөбе Сәулет жауапкершілігі шектеулі серіктестігі көп қабатты тұрғын үйлерді панельден тұрғызуда. Қолданыстағы құрылыс материалдарының барлығы отандық өнім, сондықтан құрылыс жұмыстары уақытылы аяқталуы тиіс. Биыл тамызда 2 көп қабатты ғимарат қолданысқа берілуі керек. Жыл соңына дейін тағы 3 ғимараттың құрылысы аяқталады. Бірінші жылы бастадық. Август айында басталды. Сдача, получается, тапсыратын күніміз осы августа, осы 2 и декабрь, желтоқсанда, получается, она еще. Айтыңызшы, қазір қандай мәселелер бар құрылыс барысында? Құрылыс барысында мәселелер жоқ, бәрі ойдағыдай салынып жатыр. Өңірде құрылысы аяқталмаған 15-ке жуық нысан бар. Олар мемлекеттік бағдарламалар аясында салынып жатқан тұрғын үйлер, спорт кешендері, мәдениет және медицина нысандары, сондай-ақ жолдар. Құрылыс жұмыстарының тұралап қалуына басты себеп құрылыс материалдарының қымбаттауы. Халық қалаулылары тапсырыс берушілер және мердігерлермен жолығып, мәселелерін шешуге атсалысуда. Өзіміздің ойымыз бар қазір. Мына сметаны қалыптастырған жағдайда, оны коэффициентпенен жылма-жыл көбейту керекті, сосын соны менен ғана шығара беруге ондай тәсілдер баяғыда пайдаланды. Қазір оны алып тастады, соған сәйкес егерде жаңағы осындай қымбаттап отырса, оны қайттан өту керек та, бүкіл құжаттарды қайттан тапсыру керек, ол тағы да бір 2 жыл уақыт алып тұрды. Сондықтан біз айтып жатырмыз, министрлермен жұмыс жасап жатырмыз, оларға небір жаңағы өзіміздің ұсыныстарымызды жасап жатырмыз. Бірақ барлығы келіп сол заң өзгеру керек, сол заңға біз өзгерістерді енгізуіміз керек. Өңірге ат басын тіреген депутаттардың айтуынша, былтыр республикалық бюджеттің 94% немесе 35 миллиард теңге игерілген, қалған 6% игерілмей қалған. Көбіне себеп осы аяқталмай қалған құрылыс нысандары. Жанар Чапаева, Сергей Калашников, Тәулік.